Үкмет отандық IT компанияларды күшейтуге назар аудару керек. Ол үшін кемінде 100 мың білікті IT мамандарын дайындау жоспарлануда. Бұл туралы президент Қасым Жомарт Тоқаев халыққа жолдауында айтты. Өскеменде аталмыш бағыт бұрыннан бері жас техниктер станциясында іске асырылып келеді. Онда балалар жастайынан болашақ мамандықтарына бейімделіп, білім қорларын көбейтуде. Жас техниктер станциясы жаңа оқу жылында 700-ден астам баланы қабылдап, 17 бағыт бойынша бейімдемек. Бұл робототехника, картинг, 3D модельдеу, авиа, автомодельдеу және тағы басқалары. Әркім жанына жақын бағытты таңдай алады. Мәселен, бұл STEM зертханасы. Мұнда оқушылар шағын автомобильдердің болашақ модельдерінің жобасын дайындайды. Ал қажетті бөлшектер 3D принтерде басып шығарылады. Мы занимаемся в основном конструированием. Біз негізінен автомобильдер көлік құралдарының дизайнмен айналысамыз. Материалдарды өз қолымызбен де компьютерлік әдіспен де жасаймыз. Үшті жобалау, модельдеу және басып шығару әдістері қолданылады. Сонымен қатар біз оларға бағдарламалы элементтерді орнатамыз. Жас техниктер станциясы тәрбиеленушілері толайым табыстардан кенде емес. Жыл сайын қалалық, облыстық және республикалық байқауларда жүлделі орындарға ие болып жүргендердің қатары көп. Бұл орталықтың робототехника бағыты да танымал. Балалар мұнда қуана-қуана келеді. Биыл роботтың тілін түсінуге тырысқан талапты балалар үшін бөлім 15 қыркүйекте өз жұмысын бастамақ. Наш отдел робототехники. Біздің робототехника бөлімінде барлық қажетті техника жеткілікті. Жасы кіші балғандар үшін қарапайым роботтар қарастырылған. Одан соң деңгейіне байланысты күрделірек лего құрастыруға бейімделеді. Бөлімдегі техниканың барлығы заманауи. Сондай-ақ спорттық бағытта баулуда қарастырылған. Бұл халықаралық байқауларға қатыстыру мақсатында. Бірақ қазіргі карантинге байланысты біз тек балаларды жаттықтырумен айналысудамыз. Орталық басшылығы мен мамандары балалардың бойына кішкентай кезінен сіңіретін дағдылар олардың болашағына жасалған инвестиция екеніне сенімді. Өйткені жас техниктер станциясы тәрбиеленушілердің көбі келешекте IT технологиялар саласының мамандары атанады. Мирослав Асимайдин, Александр Каримов, Алтай ақпарат.